Алматыдағы мектеп оқушыларының салауатты өмір салтына деген күнделікті белсенділігі төмен. Бұл туралы қалалық қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің басшысы мәлімдеді. Оның айтуынша, күнделікті физикалық белсенділік әрбір 10-шы балаға ғана тән. Оған қоса жасөспірімдердің 91% газдалған сусындарды жиі пайдаланады екен. Мұндай дерек жылдың бірінші жартысында жасалған сауалнама нәтижесінде белгілі болды. Оған 1000-ға жуық оқушы қатысты. Сонымен қатар, оқушылар күнделікті өмірде көкөніс пен жеміс-жидекті сирек пайдаланады. Департамент басшысы. Дұрыс тамақтанбаудан болатын аурулардың басым бөлігі Бостандық пен Медеу аудандарында тіркелді. 19 000 мектеп оқушысының көру қабілеті төмен, жүйке жүйелері сыр берген, тыныс алу жүйелері зақымдалған және асқазан ішек жолдарының ауруы тіркелді. Балалардың қалай тамақтанатынын тексеру үшін 640 баладан сауалнама алдық.